сіздер ме? Біздің сіздермен өтіп жатқан тарауымыз дүниежүзілік өркениеттер және мәдениеттер. Ендеше балалар, өткен сабақ бойынша мынандай сұрақтарға жауап беріп көрейік. Әлемнің қандай жеті кереметін білеміз? Және Қазақстанның жеті кереметінің құндылықтары неде? ЮНЕСКО шешімі бойынша әлемнің жаңа жеті кереметіне кіретін Азия мемлекеттерінің ескерткіштері қандай? Тамаша. Олай болатын болса, әлемнің жаңа жеті кереметіне кіретін Үндістанның Тадж Махал кесенесі және Қытайдың ұлы Қытай қорғаны. Олай болатын болса, балалар, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы ежелгі Үндістан және ежелгі Қытай мәдениеті. Сабағымыздың мақсаты ежелгі Үндістан және Қытай халықтарының ғылыми білімдерінің пайда болуын, дамуын түсіну. Осыған байланысты сабақ мақсатымыз ежелгі Үндістан және Қытай мәдениеттерінің ғылымдарының білімдерінің дамуын анықтау. Бағалау критерийіміз аталған мемлекеттердің ғылыми білімдерінің дамуын анықтайды. Олай болатын болса, балалар, мынандай сұраққа жауап беріп көрейікші. Шахмат қай уақытта және қай жерлерде пайда болды? Қай елде? Дұрыс айтасыздар. Шахматтың пайда болған отаны ежелгі Үндістан. Олай болатын болса, сабақтың барысында берілген айтылған мәліметтерді түртіп алып отырайық. Шахматты біздің заманымыздан бұрынғы 1000 жылдықтар шамасында ежелгі Үндістанда Рахман математик ойлап тапқан екен. Ол өзінің осы бір ойлап тапқан жаңалығы үшін елдің патшасына мынандай жауап берген екен. Яғни ол кісінің осы бір жаңалыққа байланысты қаншалықты деңгейде сыйақы сұрайтындығы жөніндегі сауалнамасына. Онда былай дейді. Шахматтың бірінші торына 1, екінші торына 2, үшінші торына 4, төртінші торына 8, 68-ші торына дәл сондай дәндерді толтырып берсеңіз болды деген екен. Сонда Үндістанның патшасы бұл менен 1-2 қапқаны азар болса мөлшерде дән сұраған екен ғой деп таңғалады. Сонымен айналасындағы есептеушілердің мәліметтеріне қарағанда ол бұндай емес, өте жоғары көлемде сыйақы сұраған екен. Ендеше осыған қарап балалар айтып жүріңіздерші, яғни Үндістанда қандай білім дамыған екен? Дұрыс айтасыздар. Бұл математика салалары, арифметика және геометрия. Балалар, Үндістан мемлекетінде өздеріңіз білесіздер, Будда діні пайда болған. Ендеше осы Будда дінінің пайда болуына байланысты ступалар салына бастады. Бұл біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші ғасырлар кезеңі еді. Ондай болатын болса, оның бір ерекшелігі ступалар салынған кезде олар үңгірлерге кешендерді салды. Негізгі материал ретінде ағаш материалдарын қолданды. Кейіннен ашық жерге салып, бұл материалдарды таспенен және кірпішпенен алмастырған екен. Сол сияқты Үндістан мемлекетінде астрономия ғылымында жоғарғы дәрежеде дамыған. Оны біз Сурья Сиддханта атты философиялық шығармада көреміз. Яғни бұл шығармада үнді мемлекеті аспан денелері туралы біраз мәліметтер келтірген екен. Сол сияқты математикадағы нөлдік санау жүйесі және күні бүгінгі біздердің пайдаланып жүрген нөл санда осы үнді мемлекетінде пайда болған. Арабтар да сол елдерден үйренген екен. Және сол сияқты үнді әліпбиі біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші ғасырдың кезінде пайда болып алған. Олар өздерінің жазуларын пальмадан жазылған пальмадан жазылған кітаптарға жазған екен. Соның бірі дүниежүзіне белгілі Махабхарата және Рамаяна дастандары еді. Және осы дастанды балалар күні бүгінге дейін Үндістан мемлекеті өзінің энциклопедиясы ретінде пайдаланады. Неліктен? Өйткені онда барлық үнді халқының мәдениеті айқындалған. Үнемі жамандық пен жақсылық күресіп, нәтижесінде әділдік жеңіске жетіп отырады. Сол сияқты үнді мемлекетінде негізгі орын алатын сол кездегі мәдениеттерде бұлар ведалар.
Veda bilim деген сөзді білдіреді. Яғни Ведада да адамдардың арасындағы қарым-қатынастар үнемі бейнеленіп отырған. Яғни адамдардың арасындағы қатынасты реттеу үшін осы бір Ведаларды пайдаланған екен. Ендеше балалар, осы Үндістанның мәдениеті туралы алған білімдерімізді сәйкестендіру арқылы бағалап көрейік. Сіздерге дескриптор берілген. Яғни дескрипторда аталған мазмұндарды қасында берілген сандар мен сәйкестендіру керек. Тамаша, егер де сәйкестендіре алсаңыздар, берілген дұрыс жауаппен салыстыра отырып, өз алған білімдеріңізді бағалауға болады. Балалар, енді біздің келесі бір тақырыбымыз ежелгі Қытай тарихы. Ондай болатын болса, мына бір бейне жазбаға назар аударып көрейік. Қытай мәдениетінің бастауы өте тереңде жатқан көнелігімен ғана емес, материалдық және рухани құндылықтарының да байлығымен және төзімділігімен ерекшеленеді. Мемлекетті көптеген жау шапқыншылықтары, соғыстар, көтерілістер мен қиратушыларына қарамастан, Қытай мәдениеті әркез өз құндылықтарын сақтап, жаулап алушылардың мәдениеттерін жеңіп отырған. Тарих ағынында өз белсенділігін жоғалтпай, өз тұтастықтарын жоймай, сәулет, мүсін кескіндеме және қол өнерлерінің ескерткіштерін Қытай мәдениетінің баға жетпес мұрасына айландырды. Ертеден адам санасында Қытай деген ұғым мәңгі алыста әрі құпия дүние болып келген. Бұл кездейсоқ емес. Қытай мәдениеті осы күнге дейін сақталып келе жатқан ең бір ежелгі мәдениеттердің бірі. Ең қызығы тарихта, уақытта оған белгі етпейтінде. Қытай халқы 5000 жыл бойы өз ұлттық мәдениетін керемет мирасқорлықпен сақтап келеді. Өткен тарихи оқиғалары мен әйгілі есімдер әлі күнге дейін қытайлардың ұлттық санасында сақталған. Ежелгіде қытайлар көптеген рухани құндылықтарды ойлап тапқан. Ертеден сақталған дүниелердің бірі аңыздар, ауыздан ауызға жетіп, ұрпақтарына мұра болып қалып, кейіннен кітаптарға да басылып жазылған. Жақсы балалар, бейне жазғанды көріп болғаннан кейін біз мынандай қорытындыға келеміз. Яғни ежелгі Қытай мәдениеті өзінің дамуында екі түрлі бағыт ұстанған екен. Ол консервативтік және прогрессивтік. Яғни консервативтік жағында бұл миссиялық бағытты ұстанады екен де, ал енді екінші бағытында бұл атеистік бағытты ұстанады. Яғни бұл жерде адамзаттың жаңағы жаратылуы, жалпы құбылыстардың жаратылуы неден басталды деген сұраққа тоқталынады екен. Яғни біріншісінде бес түрлі негіз: ағаш, жер, су, от және адам. Ал екінші бағытта дао адам деген. Олай болатын болса, қараңыздар, біз осы Қытай тарихының ежелгі мәдениетіне сипаттама беру үшін сурет галереясына саяхат жасап көрейік. Алдарыңызға көрсетілген суреттерге қарайтын болсаңыздар, онда математика ғылымының қаншалықты деңгейде дамығандығын білеміз. Яғни бұл жерде Қытай халқы математикадағы бөлшектердің пропорциясы мен прогрессиясын білген, сол сияқты теріс амалдардың нәтижелерін шығарып жолдарын меңгерген екен. Осы сияқты математикадағы негізгі бір деректің бірі жаңағы Чжан Цянның 9 кітапты математика деген еңбегі. Бұл еңбекті Қытай халқы үнемі жұлдызнамашылықта, тағы да жер өлшеу істерінде пайдаланып отырған екен, оқу құралы ретінде. Сол сияқты су диірмені мен магнитті құралдарды да сол кезде ойлап тапқан. Балалар, тағы да бір Қытай мемлекетінің негізгі көрсеткіштері астрономия саласында. Яғни олар әлемге енгізген жаңалығы ай мен күннің күнтізбесін, сол сияқты аспан денелерінің картасын жасап шығарған екен. Және де медицинада үлкен жетістікке жетті. Біздің заманымыздан бұрынғы 1000 жылдықта Қытай мемлекеті ауруларды емдеудің мықты каталогын ойлап тапқан. Тағы да бір үлкен жаңалығы біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасырда фарфорды жасау әдістерін білді. Ол тіптен құпия сақталынып,
Bizim zamanımız 18. ғасырында ғана әйгілі болған. Олай болатын болса, балалар, біз осы Қытай тарихы, ежелгі мәдениеті туралы алған білімімізді 3-2-1 әдісі арқылы бағалап көрейік. Яғни сіздер ескерткіштерде көрсетілгенде ең бірінші 3 маңызды мәселені атайсыздар. Екінші сабақ барысында түртіп алған 2 негізгі деректі атайсыздар. Үшінші сабақ мақсатына байланысты күні бүгінге дейін қолданып келе жатқан Қытай ғылыми білімдерінің дамуы туралы түйіндейсіздер. Жақсы, егер де оны орындап болатын болсақ, онда балалар тағы да барлық сабақты қайталап алған білімімізді саралау үшін 2 дұрыс және 1 дұрыс емес тапсырмасын орындап көрейік. Орындап болсаңыздар, берілген жауап арқылы өз білімдеріңізді бағалауларыңызға болады. Ендеше балалар, сабағымызды бекіту мақсатында сіздерге бір сұрақты тест сұрақтары беріледі. Сіздер осыны белгілей отырып, соңында берілген жауаптар арқылы өздеріңіздің білімдеріңізді балдық жүйе арқылы бағалауларыңызға болады. Сабақтан алған әсерлеріңізбенен білімдеріңізді бағалау үшін көрсетілген сілтеме арқылы аяқталмаған сөйлем тәсілі бойынша бірнеше сұрақтарға жауап беріп жіберсеңіздер болады. Ендеше балалар, сабағымыздың соңында біздің негізгі мақсатымыз сабақ мақсатына жету. Сабақ мақсатына берілген бағалау критерий арқылы өзімізді өзіміз бағалап көрейік. Яғни ежелгі үндістан және ежелгі Қытай ғылыми білімдерінің дамуын анықтайды. Біз сіздермен анықтай алдық деп ойлаймын. Яғни ол қандай ғылымдар? Астрономия, математика, арифметика, геометрия, архитектура, тағы да басқа ғылымдар. Рахмет тыңдағандарыңызға. Сіздерден білімді азаматтарды күтеміз.